Астанадағы Қазақстандық құбыр зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде жылу, су және газбен қамту жүйесінде пайдаланылатын құбырлар шығаратын алғашқы және ең ірі кәсіпорын. Құбыр зауыты 2005 жылы ашылған. Кәсіпорынның бас директоры Ербол Жұмағалиевтің айтуынша, зауыт жылына 500 шақырым құбыр шығарып, Қазақстандағы жылу, су жүйелері мен газбен қамту жүйелерін қайта құрастыратын барлық коммуналдық кәсіпорындарды қамтып отыр. Мы создавались изначально. Біз кәсіпорын ретінде Қазақстан үшін және Қазақстанның коммуналдық тұрғын үй секторы үшін құрылдық. Бұл ақталды, себебі тозған жүйелер көлемі бойынша бізге де, басқа кәсіпорындарға да жұмыс жетеді. Біздің кәсіпорын импортты алмастыру мен инновациялық дамудың жарқын үлгісіне айналды. Содан кейін су құбырлары, газ құбырлары және арнайы бекітілген кәсіпорындарға арналған құбырлар игерілді. Кәсіпорын жылумен, газбен және мұнаймен қамту жүйелерінде қазіргі инженерлік желілерді модернизациялау және жаңаларын жобалау кезінде сапалы жүйелі шешімдер жасауға мамандандырылған. Соңғы уақытта елорда аумағында ауыстырылған барлық құбырлар осы кәсіпорыннан алынған. Қазіргі таңда кәсіпорында маусымға байланысты 350-400 адам қызмет етеді. Жұмыстың көп бөлігі жазда жүргізіледі. Себебі осы кезде тапсырыстар көбейеді. Шамамен 250 адам техникалық қызметкер, 100-ге жуығы инженер. Зауыттағы барлық техника Финляндиядан әкелінді. Жыл сайын зауыт жұмысшылары біліктіліктерін арттыру үшін Финляндияға барады. Ал келген соң әріптестерімен тәжірибе бөлісу мақсатында семинарлар мен тренингтер өткізеді. Қазақстандық құбыр зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Ербол Жұмағалиев кәсіпорында жұмысшы кадрлардың жетіспейтіндігін айтты. Осы мәселемен күресу үшін зауыт студенттердің зауытта өндірістік практикадан өтуі үшін жергілікті университеттермен келісім шарт жасайды. Осы бағдарламаның арқасында жыл сайын 5-ге жуық студент зауытқа жұмысқа қабылданады. Кәсіпорынның бас директоры Ербол Жұмағалиевтің айтуынша, алдағы уақытта жобалық қуаттылықты арттыру көзделген. Қала әкімдігі жер бөлді. 2 жылдың ішінде барлық өндіріс сонда шоғырландырылады. Нәтижесінде үстеме шығындар азаяды. Сонымен қатар шикізат түрлерінің негізгісі болып табылатын болат құбырлар шығарылады.